Sağ olun Medeniyet Ministrini. Ереке, сау ол мәдениет министрлігіне. 2008 жылдың жазында Францияның Консюмер қаласында Америка, Қытай, Ресей, Қазақстан қатысқан телешоу жарыс өтті. Намыс дода деген. Сол елдің имиджіне әсер ететін бір тамаша бағдарлама болатын. Сол жолы америкалық бір азаматты біздің Ақтөбелік жігіт сабап тастады. Әйтеуір арты қайырлы болды, өзара кешірім сұрасып бейбіт тарқасты. Халықаралық скандал болған жоқ, мәселе былай болған. Біздің қыздар командасындағы сүйкімді қарындасымызға америкалық жігіт доллардың көпірінің шетін көрсетіп жедел төсекке шақырған. Қыз байғұс қатты намыстанып қорланып жылаған. Оны көрген Ақтөбелік жігіт жұдырығына жүгінген. Кейін дауласқанда америкалық жігіт айтады: "Қазақстан Бораттың отаны, біз білетін қазақ қыздары тез көңгіш ұятына осал" дегендей уәжбен ақталған. Қысқасы, қазақ қызы жайында Европа мен Америкада сыртта қалып басқан пікір осы. Жуырда Ресей арналары Боратты орысшалап, ТМ-ді кеңістігіне тарататынын айтты. "Мәу деген үкіметте жоқ, басқамызда жоқ. Борат біз туралы болғанмен біздің қатысуымызсыз шыққан фильм, сондықтан біздің қатысымыз болмауы үшін бірдеңе деу қиын." Ал енді өнердің ішіндегі ең маңызды кино, деді Ленин. Ол рас, кино арқылы мемлекеттер елдер жайында түсінік пікір қалыптасады. Киносы арқылы Америка әлемді бір құтқарушы ел секілді. Үнді елі сыршыл махаббатшыл ел. Ағылшындар кербез, Ресей қайсарда әділетті. Керек десеңіз, кейінгі Колчак туралы киноны қарасаңыз, Колчактан аяулы адам жоқ, кезінде атамыз қырса да. Ал қазақ ше, қазақ келін киносы. Әркімнің астында бір ыңырсаған баламен ойнас жасаған арсыз әйел. Қазақ ешкіге жабысқан бала козел болған. Қазақ қайрат чемпион. Атауының өзін қараңыз. Қайрат деген сөздің өзі атаңызға айналған бай болсын қайрат дейтін әншінің аты. Қайрат кешегі 90 оқиғасында Рысқұлбек қайраттың аты. Мен Келімбетовпен, я болмаса ана Нұрпейісовті айтып отқам жоқ. Қасасын құшақтап Алматының көшесінде шақпылаған есалаңды күйіне ұғып және оған осындай қасиетті есім берген. Бұл қандай жетесіздік деп кейде адам жаны шыжғырлады. Киносына қарасаң, қазақ лесбияндар мен қыз текелердің елі Қазақстан. Тура 16-17 желтоқсан тәуелсіздік күні қайрат чемпионның авторы болған КТК телеарнасы келін киносын маңайында болып жатқан дауға қарамастан прайм тайм уақытына қойды. Бұл деген былайша айтқан открытый вызов, тікелей шақыру, басыну, не істесеңдер, не айтсаңдар, оны айтыңдар, мен ойыма келген істейін деген сөз. Енді Наурыз айының, Наурыз мерекесінің қарсаңында Алматы Астана көшесінде аттың артына мінгізген қазақтың қызының бөтен ұлттың еркегінің құшағында балқып отырған суретті жарнамасы әр қадам сайын ілініп тұр. Тәуелсіздік күні тап осылай жарнамаланған жоқ. Наурыз осылай реклама жасалған жоқ. Ал сол жаңағы ирония любви дейтін киноны көрсеңіз, жаныңыз тағы да шыжғырлады. Қазақтың қызы еуропалық жігіттің көмейін тілімен қоса суырып ала жаздап жабысады. Анауысы қашады, қазақтың қызы қуады. Қазақтың жігітіне қарамайды, әлі еуропалық жігітке жабыса түседі. Оған парықсыз көрермендер күледі. Намысы бардар, намысы бар жігіттер кино алаңында жыларман болды. Кездейсоқ дейді біреуісі. Неге бір басқа бір ұлттың қызы қазақтың жігітіне жабыспайды? Неге қазақтың қызы жабысады? Ал осындай мынау Абайдың сөзі бар, сатып алса сөз сатса ол асылды аңдамас, білеткенің баяқша ер жақсысын таңдамас. Менің сөзім емес, Абайдың сөзі. Гонорарын берсе кез келген киноға адам түсе береді, бірақ оны түсіріп отқан адамдар қайда қарайды? Рекламалардың сиқы мынау. Мынау центр кредитінің рекламасы, қараңызшы, ана қызықты қазақтың қызына жабысып тұрған бөтен еркек. Бір рет кездейсоқ болады, екі рет кездейсоқ болады, үшінші ретте бұл заңдылыққа айналып бара жатыр. Кино өнер ғой дейді. Мен де өнерпазбын. Кинолар легі бүгін досындай. Анекдот та өнер. Анекдотта бір безобидный өнер сияқты. Алайда сол анекдоттардың кесірінен ғұлама чукча, академик, профессор, данышман чукча дейтін сөз қабылдана ма мысалы үшін? Мына түрімен арлы, ибалы, асқақ қазақ қызы деген ұғымда қабылданбайтын болады. Кезінде фашистік Германияның идеологтарының бірі Гитлерге жолдаған хатында айтады: "Орыстарды жеңу мүмкін емес, олардың рухы асқақ. Өйткені оның дәлелі тұтқынға түскен славян қыздардың бәрі делік абыройы аман, арлары берік" деген дефиниция деген. Яғни қызының арын қорғаған, болашақ анасын аялаған ұлт, рухы асқақ ұлт, ол ешқашан жеңілмейді. Сондықтан да Бақай Шақтың ішінен қаруланған фашистер жұпыны ғана совет әскерін ойсырай жеңілді. Себебі ол рухы асқақ болатын деп айтады. Ал енді сауалды жолдай келе бір айта кететін нәрсе: бала демей, шал демей, әйел демей, ер демей, елді жосадай қырған жауына қанығатқан қазақтың ескі жыраулары кекке шөлдеп шамырқанғанда, жауына қарап көк бұрыш олып кекке шөлдеп шамырқанғанда айтатын сөз бар: "Атаңа нәлет, ата жау, айғайлап майдан ашпасам, қаныкейдей көріктіңді, тінікейдей тектіңді аямай төс астына баспасам, жер басып тірі жүрмендір" дейді. Ақтан берді айтады: "Атасы басқа қалмақты жұртынан шауып бостырып, түйедегі наршасын әлпештеген қаншасын аялаған аруын ат көтіне мінгізіп, тегіннен тегін ол жағылмасам" тура міне осы қараңыз.
Мынау тура Ақтамбердің айтқан сөзі, бұл кезі жоқ деп айта алмаймыз. Сол Ақтамберді айтады. Әлпеш деген қаншасын түйедегі наршасын аялаған аруын ат көтіне мінгізіп тегіннен тегін ол жағылмасам жер басып тірі жүрмен дейді. Мына рекламаны қараңызшы. Әрбір қадам сайын тұрған осы реклама аттың көтіне қазақты мінгізін қызым мінгізіп қойып отырды. Осыншама дәрежеде адамның ұлттық намысын осыншама таптауға бола ма? Осы кино біздің біз бен сіздің қалтамыздағы салыққа шыққан кино. Салықтың ақшасынан бюджетке шыққан кино. Жалпы қазақтың танымында көшпелілердің ұғымында қорлаудың шыңы, кек алудың, масқаралаудың ең шың түрі ол қызын қорлау болатын.